Үкімет су ресурстарын басқару тұжырымдамасының жобасын мақұлдады. Кеңес премьер-министр Әлихан Смайловтың төрағалығымен өтті. Жалпы 2023-2029 жылға тұжырымдама су көздерін сақтай отыра, ұтымды пайдалануды, әр экономика мен қоршаған орта қажеттіліктерін қамтамасыз етуді көздейді. Жоба негізі 4 міндеттен тұрады. Дәлірек айтқанда, су сапасын, өнімділікті, қолайсыз әсерлерге төзімділікті арттыру және су ресурстарын басқару. 2029 жылға қарай Қазақстанда магистральдық және шаруашылық аралық арналар желісі жаңғыртылып, автоматтандырылмақ. Сондай-ақ негізгі гидротехникалық құрылыстар жан-жақты тексеріледі. Қосымша гидрологиялық бекеттер ашылып, сумен жабдықтаудың тарифі қайта қаралмақ. Бұдан бөлек суды ағызу мониторингінің жүйесі енгізіледі. Айтылған ұсыныстарды ескере отырып, құзырлы ведомствоға құжатты тағы пысықтауды тапсырды.